Достар, арнамыздың тұрақты серіктесі BRICS-Bet компаниясында ғана профессионалдық қызмет көрсету, жылдам әрі сапалы жұмыс және спорттық тәртіптер сақталады. Қазіргі уақытта компания өте керемет конкурс ұйымдастыруда. Жүлделі орындарға iPhone XS-тен бастап Toyota Camry 70 автокөлігіне дейін сыйға тартылады. Төмендегі сілтемеге өтіп, ережелерімен танысып, бағынды сынап көр. BRICS-Bet, сілтеме төменде. Лионель Мессиді әлемнің үздік футболшысы деу үлкен қателік болар. Үздік футболшы ол Криштиану Роналду, ал Месси ол өзге ғаламшарлық. Онымен ешкімді де салыстыруға болмайды деп өз ойын білдірген екен бірде Жерар Пике. Шынымен де ғаламшарымызға Лионель Месси сияқты тағы бір Марс тұрғыны қоныс аудара ма жоқ па белгісіз. Алайда бір затты сенімді түрде айтуға болады. Месси мен Роналдудың эпохасында өмір сүріп жатқан біз футбол тарихындағы ең бақытты жанкүйерлеріміз. Бүгін футбол әлем футболында өзге ғаламшарлық атағына ие болған жалғыз футболшы жайлы 10 белгісіз фактер топтамасын ұсынбақ. Арнамызға жазылып, қоңырау түймешесін басуды ұмытпаңыздар. Ал біз бастаймыз. Мессидің Барселонамен алғашқы келісімшарты Аргентинаның кафелерінің біріндегі үстел үстіндегі салфеткаға құрылды. Қолдарында бір парақ қағаздарда болмаған Каталониядан келген спорт директорлары Мессиге Реал Мадридте қызығушылық танытып жүргендігін ескере, ұзаққа созбай қамдана салуды шешті. Сол салфетка Мессидің өміріндегі ең маңызды қағаздардың біріне айналды. Себебі салфеткадағы келісімшарт бойынша Месси жылына 60 мың евро жалақы ала бастады. Криштиану Роналду Лео Мессиден 2 жасқа үлкен. Олардың дүниеге келу күндерінің айырмашылығы 869 күнді құрайды. Олардың тұңғыш ұлдарының дүниеге келу күндерінің айырмашылығы да тура солай 869 күн. Кіші Криштиану 2010 жылдың 17 маусым күні дүниеге келсе, Тиаго Месси 2012 жылдың 2 қараша күні дүние есігін ашты. Лионель Мессидің жұбайы әрі 3 баласының анасы Антонелла Рокудзе мен Месси 4 жастарынан бері таныс болған. Бір қызығы Месси мен Рокудзе 2011 жылдан бері кездесіп жүріп, 2 баланың ата-анасы бола тұрып, 2017 жылы ғана ресми түрде үйлену тойын жасап, тұрмыс құруды шешті. Месси 2012 жылы Foundation Leo Messi атымен науқас балаларға емделуге және де жоғары білім алуға көмектесетін жеке фондын ашқан болатын. Бұған қоса Лео UNICEF қайырымдылық ұйымының мүшесінің қызметін атқарады. 2013 жылы Месси өзінің туған қаласы Росариода балалар ауруханасын салдыртуға $800 мың жұмсаған болатын. 2013 жылы япондық дизайнер Гинза Танака Мессидің сол аяғының көшірмесін таза алтын құйындысына жасап шығарды. Оның салмағы 25 килограмды, ал құны $5,5 миллион құрады. Алтын мүсін аукционда сатылып, ақшасы 2011 жылғы цунами мен жер сілкінісінен зардап шеккен тұрғындардың жағдайына жұмсалды. Әрбір соққан голдарынан кейін Лео 2 қолын жоғары көтеріп тойлайды. Осы әрекетімен Месси голдарын марқұм болған әжеме арнаймын деп түсіндіреді. Мессидің әжесі Лео 10 жаста болған кезде дүниеден өткен болатын. Мессидің бойы 170 сантиметрді құрайды. Бала кезінде Лео аутизмнің жеңіл түрімен күресіп, өсу гормондары жетілмеген болатын. Дәрігерлер Леоға өте қымбат тұратын дәрілер жазып берген болатын. Алайда емделуге кеткен барлық қаражатты мойнынан Барселона алды. Дәрігерлердің айтуынша, егер Месси сол кезде дәрілерді қабылдамаған болса, бойы 140 сантиметрге жетпесе еді. 2009 жылы МЮ-ға қарсы финалда Месси баспен жеңіс голын соғып Барселонаға алғысын білдірді. Өзінің айтуынша, бұл оның карьерасындағы ең сүйікті голы.
Диего Марадонаның қолмен соққан атақты голын барлықтарыңыз білетін боларсыздар. 2007 жылғы Эспаньолға қарсы каталондық дербиде Лео отандасының голын қайталап жіберген болатын. Аргентиналықтардың қолдары қай жерден өседі осы? Мессидің Барселона сапындағы соққан алғашқы голының ассистенті ұлы Рональдиньо болды. 2005 жылы Альбасета клубына қарсы матчте Месси өзінің дебюттық матчінде әдемі голдардың бірін соқты. Голдық пас берген бразилиялық сиқыршы. Мессидің Барселонадағы дебюті өте тамаша өтсе де, ұлттық құрамасындағы алғашқы матчы Мессиді қуантпады. Дебюттық кездесуінде Месси заменадан ауысып шығып, алаңда небәрі 44 секунд қана жүгіріп шықты. Ойынға кіре сала Лео қызыл қағаз алып, алаңды босатты. Егер Мессиді шынымен де өте ұлы ойыншы деп есептесең, лайк басуды ұмытпа. Бейнероликке 2000 лайк жинаса, біз Криштиану Роналду туралы белгісіз 10 фактер жайлы бейнероликті дереу түрде шығаратын боламыз. Редакторларымыз күн сайын үлкен еңбек етіп, сапалы және де ең объективті жаңалықтар шығаратын ВКонтакте желісіндегі ресми тобымызға тіркеліп, бізбен бірге болыңыздар. Олай болса, келесіде кездескенше достар. Футбол бірінші орында.